Сәлеметсіздер ме? Мен Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжі мектепке дейінгі бөлім оқытушысы, педагогика және психология білім беру магистрі Мұқышева Нұргүл Серікқызы. Балаларды табиғатпен таныстыру әдістемесі. Дәріс тақырыбы: ерте жас және сәбилер тобындағы балаларды үй жануарларымен таныстыру. Мақсаты: студенттерге ерте жас және сәбилер тобындағы балаларды үй жануарларымен таныстыру жолдарын көрсету. Сәбилер тобы 3 және 4 жастағы балалардан үй жануарларының мысық, ит, жылқы, сиыр, ешкі, тауық өзіне қарап және суреттен ажыратуын, олардың атын атап, сол жануарлардың кейбір сыртқы белгілерін көрсетуді, олардың түрлерін ажыратып, аттарын атау қажет. Тауықтарды бақылау. Балалар серуендеген кезде тауықтарды бірнеше рет көреді. Тәрбиеші олардың әтеш пен тауықты ажырата алатынына көз жеткізген соң, серуендердің бірінде оларға әтештерге тән ерекшеліктерін көрсетеді. Қараңдар, әтештің басындағы не нәрсе? Дейді олар балаларға. Қандай қып-қызыл, әдемі айдар. Осындай сөздермен балалардың назарын әтештің сыртқы түріне аударады. Бұдан соң олар әтештің қалай шақыратынын тыңдайды. Келесі күнгі серуендеуде тәрбиеші тауықтардың көзі бар екенін, онымен көретінін айтады. Балалар, қараңдаршы, мен нанын тағын бір жаққа шашып жібердім. Тауықтар оны көріп, жүгіріп келді. Мен енді нанын тағын сендердің аяқтарының қасына шашайын. Олар сендердің жандарыңа жүгіріп келсін. Ал сендер отырыңдар да, олардың көзі қайда орналасқанын көріп алыңдар. Тәрбиеші үшінші күнгі серуенде балалардың назарын тауықтардың түртісіне аударады. Келесі мысықты бақылау. Сәбилердің екінші тобы мен мысықтың сыртқы түрі тамақты қалай ішіп, қалай ойнайтыны туралы білеміз. Сөздік жалап ішеді, жүні қалың, жұмсақ, пырылдайды, табаны, мұрты. Тәрбиеші топқа мысық әкеледі. Мынау мысық, дейді ол. Балалар, қараңдаршы, бұл қандай әдемі. Бүкіл денесі сұр түсті, қара жолақтары бар. Оны сипауға болады, ол тістемейді. Оның жүні қалың әрі жұмсақ. Ал қараңдаршы, тұмсығындағы мұрттары не деген үлкен еді? Тәрбиеші біртіндеп балалардың назарын мысықтың сыртқы түріндегі ерекшеліктерге аударады. Балалар оның басы, құлағы, көзі, мұрны, аузы бар екенін біліп алады. Онан соң оның аяқтарына, табанына, құйрығына қадала қарайды. Тәрбиеші жануар денесіндегі жеке бөліктерді атап береді. Балалар оның сыртқы түрімен барынша танысып болғанда, тәрбиеші мысыққа сүт береді. Ол сүт құйылған табақшаны көре салып мяулайды. Балалар оның сүт сұрағанына қуанады. Мысықтың ұзын тілін қасық тәріздендіріп, сүтті жалап ішіп аузына апаратынына балалардың назарын аударды. Жануар тамақ ішіп болған кезде тәрбиеші оны тағы да сипап еркелетеді. Тойып алған мысық пырылдай бастайды. Бұл оның өлең айтқаны, дейді балалар. Бұл оның пырылдағаны, деп нақтылай түседі тәрбиеші. Балалар мысықтың қалай жасырынып, қалай секіргенін, қағазды аяғының ұшымен қалай қағып істелегенін бақылайды. Балалы мысық. Тәрбиеші мысықты тірідей көрген балалардан суретті көрсетіп тұрып, былай деп сұрайды. Суреттен не бейнеленген? Мысық не істеп отыр? Мысықтың қасында жатқан не нәрсе? Мысық қалай мяулайды? Екінші топтағы балаларға мынадай сұрақтарды қоса беруге болады. Мысық табанының түсі қандай? Мысық құйрығының түсі қандай? Мысықтың басында тұмсығында не бар? Сұр мысық не істеп жатыр? Сұр түсті баласы сүтті неден жалап ішеді? Мысықтың баласы сүтті қалай жалап ішеді? Мына мысық баласының түсі қандай? Яғни суреттерден көрсетіп отырамыз. Ол табанымен нені қозғайды? Оралған домалақ жіптің түсі қандай?
Қайсыларының елерінде мысық бар? Мысықтың баласы қалай мияулайды? Тәрбиеші суретті анықтап көріп болған соң, балалы мысық туралы әңгіме тыңдауды ұсынады. Марғау деген мысықтың балалары бар. Ол кішкене төсенішке жатып алып, өзінің балаларына қарайды. Сұр баласы тәрекеден сүтті жалап ішеді. Сарғыш баласы секіріп түсті де, ішінде оралған домалақ жіптер бар себетті төңкеріп алды. Домалақ жіп себетті домалата түсіп, сарғыш баласы көк жіп домалағымен ойнай бастады. Ақ жолақтары бар қара баласы мысықтың жанында бүктеліп ұйықтап жатыр. Ал мысық балаларына қарап, пыр-пыр етіп пырылдайды. Келесі, қайсысы қалай дауыстайды? Сәбилердің бірінші тобына арналған ойын. Ойыншықтар, мысық, ит, әтеш, тауық, балапан, мәшине, немесе олардың суреті салған суреттер қажет болады. Барсы, бізге мысық қонаққа келіп, мяу-мяу деп мяулайды. Мысық қалай мяулайды? Балалар қайталайды. Мысық отырды, оған ит жүгіріп келіп, оу-оу-оу деп үреді. Ит қалай үрді? Балалар қайталайды. Міне, ит пен мысыққа қораз келіп, қалай шақырады? Кук-кірек-ку! Қораз қалай шақырады? Балалар қайталайды. Күрке тауық келіп, өз балапандарын құт-құт-құт-құт деп шақырды. Тауық балапандарын қалай шақырады? Балалар қайталайды. Балапандар жүгіріп келіп, шик-шик-шик-шик деп шиқылдайды. Балалар, балапандар қалай шиқылдайды? Балалар қайталайды. Үйдің қасымен автомобиль келе жатып, ол би-би-би деп гүрілдейді. Автомобиль қалай гүрілдейді? Балалар қайталайды. Әтеш үріпті де қашып кетті. Тауық пен балапандар шошынып қаша жөнелді. Ит пен мысық та қорқып зытта жөнелді. Яғни қайсы қалай дауыстайды деп аталатын дидактикалық ойынды осылай ұйымдастыруға болады. Бірінші тәрбиеші көрсетіп бағыт береді. Одан кейін балалардың өздеріне қайталатуға әбден болады. Үйге тапсырма. Бақылау сұрақтарын дәптерге жазып, толық жауаптарды белгілеп, нақтылай түсеміз. Бірінші сұрақ. Сәбилердің бірінші және екінші тобындағы балалар үй жануарлары туралы нені ұғып алуы тиіс? Екінші сұрақ. Серуен кезінде үй жануарларын бақылауды қалай жүргізу керек? Үшінші. Сәбилер тобындағы балаларды сабақтарда үй жануарлармен таныстыру. Сабағымыз аяқталды. Назарларыңа рахмет.